Түркияның оңтүстік батысында 6 балдық жер сілкінісінен 60 шақты адам зардап шекті. Жерорта теңізі жағалауындағы Мұғыла провинциясында алғашқы дүмпуден кейін тағы 7 рет жер тербелген. Оны Мәрмәрис пен Анталия тұрғындары да сезді. Халық арасында байбалам басталғанда бір азамат балконнан секіріп кетіп, ауыр халде госпитальге түсті. Сонымен қатар дәрігерлерге қаралғандардың көбі жүрек ауруына шағымданып, психологиялық соққы алғандарын айтады. Сейсмологтардың ескертуіне қарағанда аймақта зілзаланың тағы да қайталануы ғажап емес.